Елбасы халықаралық көрмелер бюросының бас хатшысы Висенте Лоссерталисті қабылдады. Кездесуде Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізуге дайындық барысы талқыланды. Мемлекет басшысы аталған жұмыстар қатаң кестеге сәйкес жүргізіліп жатқанын айтты. Сіздің сапарыңыз біздің ел үшін үлкен мәртебе, өйткені ол бұдан арғы іс-қимылды реттеп, Қазақстан үшін аса маңызды іс-шараны өткізуге уақытылы дайындалуға мүмкіндік береді, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Висенте Лоссерталис көрме жобалары сәтті жүзеге асырылып жатқанын айтады. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысушылардың бірінші жиналысы бүгінге жоспарланып отыр. Оған әлемнің түкпір-түкпірінен шамамен 140 өкіл қатысады. Мен 25 жылдық жұмыс барысында нысандар құрылысының осынша тез және тиісті деңгейде жүргізілгенін ешқашан көргем жоқ. Алдағы Экспо 2017 көрмесі табысты өтетініне сенімдімін.